Ал латвиялықтар Нұрсұлтан Назарбаевтың 2020 жылға дейін транзиттік тасымалдың жылдық көлемін арттыру керек деген тапсырмасына үлкен қызығушылық білдірді. Сарапшылардың ойынша бұл бастама қос мемлекет арасындағы сауда-саттық пен экономикалық ынтымақтастыққа серпін береді. Нам просто нужно, мы обязаны приложить усилия. Біз көп жұмыс істеуіміз керек. Президент айтқандықтан оның тапсырмасын орындауға мемлекет бар күшін салатынын түсінем. Жетесе арттыру деген өте үлкен мөлшері. Ақшалай эквиваленті де айтылды. 5,5 миллиард доллар. Бұл өте үлкен ақша. Тасымал Латвия арқылы өтетіндіктен бұл жұмысқа бізде міндетті түрде қатысамыз. Оны жақсы жағдай туғыза отырып, екі жақ үшін тиімді етіп, контейнерлерді толтырып, жүйенің дұрыс жұмыс істеуін қадағалау арқылы жүзеге асырамыз. Қазақстан президенті сөздерінің жүзеге асуын осылай көреміз. Латвия транзиттік мемлекет болғандықтан біз үшін ол өте маңызды.